Сәлем, достар! Бүгін сіздермен мен, Ера. Ал бүгін біз болса, біз Free Roam City Online деген ойнайтын боламыз. Ал ондай болса, кеттік. Ал біз болсақ, мына жерде шықтық. Міне, бізде мына жерде бір үш тауық тұр екен, енді қораз бар. И мына жерде мороженое сатқыш не тұр екен, машина. Бұл ойынды алдыңғы орыс ауыл деген ойында ойнап жатқан кезде сіздерге айтатын, айтқан болатынмын, осы бір ұмытып кеткен ойын деп, өте қатты ойнамайды деп. Мынаны қарап тұрсаңыздар, уже адам аз, бір 20 адам отыр осы жерде, басында көргенмен. Басқа жерлерде болса, бес, төрт, сондай аз адамдар отырады, өте көп отырмайды. Ал міне, мына төбесіне shop деп бассақ, біз біріншісіне, біз машина таңдасақ, мынандай бесплатный машина тұрады, ақшасыз. Мынандай машина, мынандай, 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 мынандай. Және де бұл мынандай полицейский бар, мынандай бар. Және де цветін ауыстыруға болады машиналардың. Мәселен, мынау фиолетовый қылдырайық. И ең так, ең қымбаты осы. Және де мына жерде мотоцикл бар. Мотоцикл бірінші. Так, айналсын, мынандай мотоцикл, сосын мынандай мотоцикл болды. И потом үш самолет бар. Екі самолет, біреу мынау, сосын мына кукурузник, потом дәуди самолет, сосын бір вертолет бар, полицейский. И автоматтардың екеуі бар: бір мынау, мынау винтовка ғой деймін, мынау осы снайперка. Так, автомат пока что алмаймыз, өйткені біздің ақшамыз өте қатты жетіп тұрған жоқ. Сондықтан мен машина аламыз. Ең самый тез жүретінін алайық, мынаны. Міне, мощный жүреді, тез жүреді және кіріп кетуге болады. Негізі мен бұрын да ойнағанмын бұны, сондықтан білемін. И мынау, так, біздің адамымызда өзіміз скин таңдауға болады әртүрлі. Мысалы, мынандай железный человектің скині бар. Ал пока что робот просто бұл тұрған, просто тұрады бұл. Кеттік. Так, мына жерде трамплин бар мындай. Опа, хоп, хоп. Мен кейде осы ойынды ойнап тұрамын енді өзім, өйткені күшті, маған ұнайды. Прям өту керек жоқ, бәрі ашық тұрады, жүре берсін, қайда қаласың, сол жақта жүресің. Бірақ обновление жасалмаған, автор бұл ойынды уже ұмытып кеткен немесе өзінің осы жасаған аккаунтының атын ұмытып қалған или паролін ұмытып қалған. Кейде қатып тұрады енді. Бұл ойынның өзінен, бұл ойын өзі загрузка жасай алмай қалады, содан кейін өйстіп тұрады. Қиналмай бүйте салуға болады негізі. Осындай тұрып қалсаңыздар, если бір жерде тұрып қалсаңыздар, бүйтіп мына жерде тұрып, мына магазин қайтарым басып, respawn vehicle деп тұрады төбесінде, мына машинаның қасында, машинаның суретінің қасында. И машинаңыз қайтып келеді өзіңізге. И бүйтіп, мысалы, айналып қалса, машинадан шығасыз да, мына жерде Е деп бассаңыз, кіреді машинаға, А деп бассаңыз, секіреді. Чуть чуть қатып жатыр енді. Және бізде мына жерде долларды көрсетіп тұрған бұл ақшамыз. Міне, ақша түсіп отыр бізге. Сосын оның төбесінде біздің жанымыз, что то дұрыс емес қойыпты. И ақшаның астында біздің оқтарымыздың саны. Так, мына жерге өтейік. Мына жерде бағанағындай бір труба бар, құбыр, құбыр, труба. Опа дейміз де, міне, өшіп шығамыз мына жерде. Мына жақта вертолеттің біреуі жүр, жоқ болып кетті. И айтпақшы, ана магазин астында бізде чат бар. Біз бұда, бұл жерде көбінесе қытайлар отырады. Өтейік. Там жау. Біз осы магазинге барайық. Мына жақта магазин бар. И еще мына жерде кәдімгі реалистичный. Былай жүрсе, асықпай жүресің да, ал бүйтіп мынандай тұрған жолмен жүрсең, тез жүресің. Еще качествосы мощный ғой. Сол бұрынғы уақытқа дейін кәдімгідей качествосы мощный екен. Мына жерде читерлар жүр екен, уж тез жүретін. И мына жерде бір пасхалка дейді ғой, бір машина тұр. Бұл не машина екенін білмейміз, әйтеуір алдында еще шип тұр, шип. Бұрын да осы жерде гонка нетеміз, гонка, гонка болатын. Бүйтіп екі машина тұрады да, бүйтіп тұрады да, екі машина, бірдей машина болсын, любой машина болады да, өзіңе ұнаған аласың. Ана жақ, ана дәу тасқа дейін жарысатынбыз. Мына жерде бір магазин тұр, міне. Сосын мына жерде кейбір кезде біз шығып қалуымыз мүмкін. И мына жерде біз кейіпкеріміздің сыртын таңдаған кезде, сол кезде осы жерде көрсетіп тұрады, осы жерде тұрады бүйтіп. Мына жерде қазір көрсетемін, примерно өйстіп тұрады мына жерде. Сіздерге көрсетемін осыдан кейін. Примерно өйстіп тұрады. И және мына жерді көре тұрайық пока что. Мына жерде бүйтіп жүретін жер бар екен. Потом ананың үстіне қазір шығамыз. Не екен үстіне? Мынау бір лестница, площадка. Бұған шығу енді қиындаған кәдімгідей. И мына жерге машинамен отырып кетіп қалуға. Ой, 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 ема, не істедің? Үңк. Мына жерге тұрасың да, бүйтесің осы жерде. Сол кезде машинаң опа деп кіріп кетеді. И читер кіріп алыпты уже. Кіріп кетеді да, сол кезде ше, бүйтіп автомат алып аласың да, адамдарды атасың. Қазір көрсетемін. Мынандай осы күшті прицел бар. Прицелдің суретін бассаңыздар, бүйтіп қозғай аласыздар. Мына жерде біздің ататынымыз тұр. И бізде 20 оқ бар. Қайда? А, мына жерде біреу тұр, басына таяқ. Әне, өліп қалды, көрдіңіздер ме? Өліп қалды. Өзі уже кетіп қалды бәрі. Ал шығайық енді. Шығу үшін бізге просто алу керек та, бүйтіп пух деп шығу керек. Так, онда сіздерге ең күштісін көрсетейін мына жерден. Опа, хуч, бітті. Барлық жерді көруге болады, барлық жерді көріп аласыздар бүйтіп қарап, бүйтіп. Мен бұны тиістім, өйткені маған басқа жерді көрсету керек. Ё-моё, опа, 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 жоқ. Ал оны шықпай ақ қоюға болады. Мына жерде тоже сондай қызыл бар, бірақ ол ұшырмайды, ол просто телепортация жасайды бізді. Міне, өз үстіне шығып алдық. Үстінде бүйтіп осындай не ететінбіз. И мына жерде біз вообще тығылмашы ойнайтынбыз, кайф болатын. Еще тығылатын жерге мына кейде мына жерге тығылуға болады, таппай қалады ғой. Бірақ кейде атың көрініп қалады, содан кейін тығылу біртүрлі. Мына жерде өтетін бар. И мына жерде біз бір код жазсақ, біз мына жерде шығамыз да, мына жерде жүрген адамдарды атсамыз, атамыз. И адамдар мына жерде тоже жүреді. Мысалы, адамдарға мешать ету үшін біз мынаны атауымыз. Әне, түсіп кетеді жерге. Сол кезде адамдар да түсіп кетеді. Ей, менің машинамды алып кетіп қалған несі? Сөйтеміз, короче, сөйтуге болатын. Қазір болса, ондай адам көп жоқ, ештеңе істей алмайсың. Ондай болса, енді қалаға барайық. Мына жақта қала бар. Қаланың қасында ұшатын жер бар ғой, ұшақтар. Мына жерде ұшақтар тұр, бірақ оларға отыра алмаймыз. И мына жерде дәу де қала бар. Дәу дегенде нормально. Мына жерде кәдімгідей жасап алған қала. И мына жерде тығылуға болады кейбір кезде ше, осындай. Өйткені мына машинада көрінбейді да, бір ішіне кіріп кетеді ше. Бүйтіп бүйтіп тығылып қалсаң, иногда көрмей қалады сен. Аяқта бізде бір ауыл сияқты бір нәрсе бар. Бұл жерде осындай ауыл, эми ауыл деппін ғой мен де по тема. Ауыл дегенде екі амбар бар, потом бір үй бар. Мындай ішіне кіруге болады, кәдімгі дәл үй ғой мынау. Мындай ше, бір екі рет секіру керек қой кәдімгідей өту үшін. Ема, қайдағы тупой келе қалды, прям ішіне кіріп кетті ғой. Мына жерден өтейік. Мына жерде кәдімгі трамплин бар, мощный. Осыдан түсіп қалсақ, біз бітті. Мына спаунға шығамыз. А, жоқ, жоқ, а, айттым ғой. А, мына жерді көрсетпеппін ғой, айтпақшы, сіздерге, сендерге, сіздерге, кімдерге. Мына жерде екінші спаун бар, осы жерге шығуы мүмкін адамдар. Мына екінші мен үшінші. И бұл жерде қызығы мынандай трамплин бар. Опа, я паркурист. Мынандай пост. И пост болып мына жерде тұруға болады, кәдімгідей жол өткізбей прям че. Е, е, немене тұрсың? Е, өт, тез, тез. Паспортын көрсет маған деп сияқты ше. Кәдімгі Майнкрафттағы ойнайды ғой, сол сияқты ше. Ойнауға болады. Гоночный жер бар. Бүйтіп race деп жазса, сол кезде мына жерде гонка болады. И сосын олар алады да бүйтіп жүреді. Мен ойнағам. Сосын көп ақша көп береді бұда еще. Финишқа жеткеннен кейін. Так, мына жерде дұрыстап жүру керек. Былай. Әйтпесе сыртына шығып кетсең, біттің. Біттің дегенде кіріп тұру керек. А оғанша дейін финишқа уже жетіп алады адамдар. Сондықтан асықпай жүруге де болмайды и дұрыстап жүру керек. Көп деп өтесің. Қаладан шыққаннан кейін бізде мына жерде жол бар. Өтуге болады, өтуге болады. Ары қарай түсіп кетпесең болады. Ары қарай жасайын деді ғой деймін автор ше. Или бар ма? Тексеріп көру керек еді негізі. Бас тексеріп көремін. Ар жағында бір нәрсе бар деп жасайын деді ма? Біз қарап шығамын бәрін. Мына жерде жол бар, бүйтіп өтетін. Біз осы жерде испытание жасайтынбыз. Кім дұрыстап өте алады деп ше. Қорқып қалса спаунға келесің. Спауннан келгенше уақыт кәдімгідей. Мына жерден өту үшін саған мына жерге А, біттім. Біттім. Так, самолет алайын, бір өзім мынаны алсайын, ештеңе етпейді. Давай, давай, көтер, көтер, көтер. Мынау болса қандай скорость нететінін көрсетеді. Скорость. Ал мынау болса просто управление. Төбеге көтерсең астыға түседі, астыға не, нетсең төбеге көтеріледі. Мына жерде еще бір төбесінде тұратын жер бар. Бұның төбесінде атыс болады. Так, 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 до конца басатын. Так, онда чит-кодтарымызды көрсетейік. Jump деп жазып көрейін. 100. О, все, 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 все. Асықпай жүгіреді екен, бірақ jump бар. Юхай, enabled super jump. Сенде мега jump бар дейді. Супер jump бар дейді. Ал ондай болса біз мега супер jump жасаймыз. Осы, осы. Ұштым ғой просто. Или help деп жазып көрейін. Help десе көмектеседі. Help. Countdown, Race, Fallout, Derby, Dead Run. Міне айтқандай сол жарыс бар, бізде jump бар, countdown бар, дерби бар. Команда бар ғой сол. Шоуды көрмеппін мен потом. Шоуды көрмеппін. Қайта көру керек. Шоу не істейді? А, snow, ой. Snow, а, ол снег қой, снег. Қар ғой, короче. Қар жасайды бізге. Қар жауып жатқан сияқты. Снегопад. И полис бар. Полис. Полис. Ал бүгін болса біз Free Roam City Online деген ойын ойнадық. Маған өте қатты ұнады. Ол минустар болса, ол просто ештеңе жасамапты сол күйінше. Мен ойлағам, хотя бы кішкене болса бір нәрсе өзгерте ма деп ойлағам, бірақ түк өзгермепті. Сол сол болып тұр. Басқа ештеңе болып тұрған жоқ. Мен просто сіздерге обзор көрсеттім. Мен осыдан кейін егер сіздер ойнайтын болсаңыздар, егер сіздер осы ойынды білетін болсаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Сосын қазір де ойнап жүрсеңіздер, бірге ойнаймыз. Ал ондай болса сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше.